Сәлеметсіздер ме? Сегодня мы познакомимся с необходимыми словами по теме о себе и будем читать текст. Менің атым. Меня зовут или мое имя. Жасым. Мой возраст. Мамандығым. Моя профессия. Жұмысымды ұнатамын. Мне нравится моя работа. Отбасы жағдайым. Семейное положение. Бос уақыт. Свободное время. Бос уақытым. Мое свободное время. Сүйікті кітабым. Любимая книга. Тұрғылықты жер. Место проживания. Өзім туралы. Менің атым Нұршан. Жасым 25-те. Ұлтым қазақ. Мамандығым мұғалім. Мен өз жұмысымды ұнатамын. Жаңа нәрселерді үйренуді жақсы көремін. Отбасы жағдайым үйленгенмін. Әйелім, 2 балам бар. Біз көп уақытты бірге өткіземіз. Бос уақытымда футбол ойнаймын. Сонымен қатар кітап оқимын. Менің сүйікті кітабым 100 жылдық жалғыздық. Тұрғылықты жерім Қарағанды қаласы. Есте сақтаңыз, в казахском языке существуют разные выражения для обозначения статуса в браке у мужчин и женщин. Мужчины говорят «үйленгенмін», что означает «я женат». Женщины говорят «тұрмыстамын», что означает «замужем». Также есть отрицательная форма «үйленген жоқпын», «я не женат». Тұрмыста емеспін, «я не замужем». О себе. Меня зовут Нуршан, мне 25 лет. Моя национальность – казах. Моя профессия – учитель. Мне нравится моя работа. Я люблю изучать новое. Семейное положение – женат. Жена и 2 детей. Мы проводим много времени вместе. В свободное время я играю в футбол и читаю книгу. Моя любимая книга – 100 жылдық жалғыздық. Место проживания – город Караганда. Сонымен, давайте еще раз повторим. Менің атым, жасым, мамандығым, жұмысымды ұнатамын, отбасы жағдайым, бос уақыт, сүйікті кітабым, тұрғылықты жер.